Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Уэнси. Достар, бүгінгі видеода біз бот болып топ бір алу мүмкін бе деген видео түсіретін боламыз, әрине, ультиматум режимінде. Және де қазір персонаж бөліміне кіріп, біз бот персонаж тағып алып, бүкіл заттарымызды бот қылып алайық. Ал сонымен видеоны түсіретін боламыз. Ал кет, біз енді бірінші бөлімде персонаж бөлімінен бастайтын боламыз. Ал енді қазір адам персонажын тағып алайық. Ол аста тұрмайтын болып кеткен ба? Қазір адам персонажын тағып алайық. Так, тақтық. Енді склад бөлімінен қазір ішінен ауыстырып алайық. Сіздерге қазір тез тез қылып өткізіп жіберемін, тез тез қызық жеріне келу үшін. Сіздер жүгіртпей, до конца көрулеріңізді өтінетін боламын. Және де бос қарап отпай, арнама тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздерге арнайы әдемі, өте кереметтей качествомен контенттер шығаратын боламын. Сіздерден тек қолдау күтемін. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, барлық киім, инвентарь, бүкілін ботский қылып қойдым арнайы видео үшін. Так, енді біз ультиматум режиміне кіріп, видеоны түсіретін боламыз. Ал енді біз бірінші раундымызға да келіп жеттік. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Отец. Көп сөйлемей, екінші раундымыз да басталды. Осылайша айналып барып, так, жаңа жерге қайтадан барып, так, осылай алдап, стенка қойып, секіріп атайық. Тимеді. Так, қайтадан атамыз қазір. А, түсті! Міне, алдымызда. Басына дың. Деген батыс. Так, мына секіріп келе жатсаңдар, басына урон өтпей қалды. Екі рет бердім. Так, чөк арена. Мә, точно өлетін сияқтымын че-то осы раундта. Так, емделіп алайық. Ой, мынау емделгізбеді ғой. Бір бергеші, бер артыңнан атың. Ой, мынау бәлеген бір шанс бермейтін. Давай, шанс, ну, ат, давай. Эш, қазір до конца. Мә саған, домой, домой. Мынаны ары іздеп жүрмін, бері іздеп жүрмін. Сөйтсем, мұнда АФК болып тұр екен ғой. Мә, еш. Magic. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand Жаңа соперник АФК болып қалғасын, екінші катка ойнаймын деп шештім. Бірінші раундта АК мен Макон таңдағаннан ақ көрініп тұр зажимщик екені. Так, басына беріп жібереміз да. Енді не болып кеткен? Гарена боттарды қосатын болып кетті. Долбоеб сен, жайрақ нахуй. Чёрт, блядь. Чёрт емеспін. Ей, долбоеб деймін саған, нахуй. Мен енді, өздеріңіз білесіздер, ЮМП мен Дигл таңдап алдым. Ал енді осымен тащить ететін боламыз қазір. Ал мансуй, мансуй, мансуй деп кеттік, базасына кіріп кетейік. Ал ешкім жоқ екен, кеттік. Ешкім жоқ. Опа, ана төбеде кетіп бара жатыр. Так, артынан барайық тихаря. Опа, мынау не істеп тұр? Мынау жындым, АФК ма әлде? Мынау таза бот екен ғой. Мә, басына 85 өтті. Так, енді, так, мә саған. Өй, әтеш ұшпай қалды әшейін. Анау үшін стенка сындырып үлгеріп жатыр. Анау не бәле? Анау ЮМП қандай, қандай? Мә, ей, 114 өтті, базар жоқ. Енді не деген бас мынау болды ғой? Мынауың бот десе, таза бот екен ғой. Ей, мә, ей, басыңа жата ғой. Осылайша 4-те 0 қылып тастаймыз ғой. Короче, осылай секіріп барып, мә, басыңа. 72 өтті ма? Өтті. Мә, майда урон қалды да. Енді денесіне бір гранитпен атсам, зор кетейін деп тұр. Мә саған. Достар, осы видео сіздерге ұнаса, если каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Және де қандай контенттер шығарайын, комментарийге жазып кетіңіздер. Сіздерден тек қолдау күтемін. Всем давайте, удачи!